Киемін құмырсқа. Мысал: шырылдауық шегіртке ыршып жүріп ән салған, көгалды қуып гуляйттап, қызықтап жүріп жаз алған. Жазды күні жапырақтың бірінде тамақ, бірінде үй. Жапырақ кетті, жаз кетті, күз болған соң кетті күй. Жылы жаз жоқ, тамақ жоқ, өкінгеннен не пайда? Суыққа тоңған, қарны ашқан, ойын қайда, ән қайда? Оныменен тұрмады, қар көрінді, қыс болды. Сауықшыл сорлы бүкшиді, тымақ киім іс болды. Секіру қайда, сүрініп, қабағын қайғы жабады. Саламда жатып дән жиған құмырсқаны іздеп табады. Селкілдеп келіп жығылды, аяғына басыла. Қабағым жұрт, тамақ бер, жаз шыққанша асыла. Мұның, жаным, сөз емес, жаз өтерін білмеп пе ең? Жаның үшін еш шаруа ала жаздай қылмап па ең? Мен өзіңдей шаруашыл, жұмсақ үйлі үйлі ме? Көгалды қуып ән салып, өлеңнен қолың тиді ме? Қайтсын қолы тимепті, өлеңші, әнші, есіл ер. Ала жаздай ән салсаң, секілде де билей бер. Назарларыңызға рахмет.